ағымдағы жылдың басынан бері облыс прокуратурасы елі бүтін 9 миллиард теңгеге инвестиция салуды жоспарлап отырған инвесторлардың алты проблемалық мәселесін шешті мысалы отандық атамекен агроойлс серіктестігі екі 252 жұмыс орнын ұсына отыра жалпы құны 19 бүтін 4 миллиард теңге болатын экстракциялық май өндіру зауытының құрылысының жобасын жүзеге асыруды жоспарлап отыр іс барысында кәсіпкер кәріздердің ақауы салдарынан өндіріс алаңын су басу мәселесі тап болды қадағалау органының ұсынысы бойынша әкімдік құбырларды ауыстыру шараларын қабылдады сондай ақ кәрізді қайта қалпына келтіруге қосымша 100 миллион теңге қаражат бөлді жалпы бүгінгі таңда 31 инвестициялық жобаны қолдау жалғасуда және облыстық прокуратураның бақылауында